Kan maydanının ortasında bolgan kandı köylek karttar jıl ötken sayın azayıp barat. Айта кету керек, биздин облыста көзү тирі жети ардагер гана калды. Отанга деген адалдыктын үлгүсүн сол майдангерлерден үйрөнүү керек ак. Мереке мезиретинде аймак башчысы өңүрдөгү барлык ардагерлерди арнайы куттуктап, ел президенти Касым-Жомарт Токаевдин сыйлыгын тапсырды. Аймак башчысы Нурлыбек Налибаевдин сапары Казалы ауданында өткөнгө салават, болашакка аманат айтуудан басталды. Мунда азыр көздөрү эки ардагер турат. Сонун бири Кабак Смагул. 99 жаштагы майдангерди куттуктай барган облыс башчысы эл президентинин сый-сыяпатын тапсырды. Аман болуңуз ага. Эл саулугуңуз мыкты. Алла сизге узак өмүр берсин. Сиздердин биз эмгектериңизди эч качан унутпайбыз. Согуш башталганда Кабак Сакал 19'da экен. Ол Мәскеу, Тула, Орел калаларын азат этүүгө атсалышкан. Қарияның бүгінгі тілегі ел тыныш болып, ұрпақ бейбіт өмірдің бесігінде тербелсе дейді. Қазақта мынандай мақал бар ғой. Бірлік болмай, тірлік болмай деген. Қазір еліміздің ауыз біршілігі, халқымыздың тыныштығы бейбітшіліктің арқасы түсінеді. Тілеуберген Тобабергенов биыл 90-ның 8-ін толтырды. Қарт жауынгердің денсаулығы сыр бергеніне біраз болыпты. Әйтсе де ерекше әзірлікпен тосын сыйын ала барған аймақ басшысын ақсақал қуана қарсы алды. Ден саулығыңыз мықты болсын. Ауырмаңыз, көп жасаңыз аға. Сіздердің еңбектеріңіз көп, оны ұмытпаймыз. Арнайы құттықтауға жіберіп келіп жатырмыз сіздерді. Барлығыңның мейрамы құтты болсын. Жақсы болыңдар, өмірде тау ұзақ болсын. Рахмет. Яхия Тасыровты Сырдария ауданындағы алдыңғы буын аға да балғын бала да жақсы біледі. Өйткені өрісті өлкеде мылтық асынған майдангерлерден қалғаны осы қария ғана. Ардагер ақсақал биыл 100 жасқа толды. Қос мерекесімен құттықтаған облыс әкімі 30 жылдан оралған жауынгердің иығына қазақы дәстүрмен шапан жапты. Бүгін арнайы жеңістің 77 жылдық үлкен мерекесімен президентіміздің атынан мемлекет басшысын сізді құттықтайын деп келіп жатырмыз азаматтар. Арнайы құттықтап жатыр өзіңізді. Жеңіс үшін жанын аямаған жауынгердің бірі Әбдірахман Байтеков. Ол Курск түбінде кескілескен шайқаста болып, ауыр жарақат алған. Ерен ерліктің үлгісін танытқан. Кеудесіне медаль қадаған майдангер Қызылорда қаласында тұрады. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін, мықты денсаулық берсін, елде бейбітшілік болсын, президентіміз аман болсын. Төлеген Жүнісов көкірегінде қан майданның тарихы жатқан ардагер. Украина жерінде ұрысқа кірген ардагер бейбітшілік орнату мақсатында Берлинге дейін барған. Жарқыраған төсбелгілері көзсіз ерлігінің көрінісіндей. Келесі жеңіс күніне аман есен жете беріңіз. Біз сізге тілектеспіз, еңбегіңіз көп. Сіздердің арқаларыңызда осылай бейбіт күнде өмір сүріп жатырмыз. Құрметке бөленген ардагерлердің тағы бірі Любовь Колесник. 97-дегі әжей майдан даласында медбике болып қызмет атқарыпты. Қанқұйлы соғыстың ортасында жүрсе де қызметін мінсіз атқарған. Сәрсенбек Байжанов ұрпақтарының ғана емес, бүкіл Шиелі ауданының мақтанышы. Қашанда қария отырған қара шаңырақтан қонақ сиреген емес. Бүгін міне облыс әкімі келіп, президенттің ыстық сәлемін жеткізді. Иығына зерделі шапан жауып, ардагердің ақ батасын алды. Аймақ басшысы сөз соңында ешбір ардагер назардан тыс қалмайды деді. Қарт жауынгерлерге құрмет көрсетіп, болашақ ұрпақты отансүйгіштікке баулу бұл мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарының бірі болып қала бермек. Бекзат Есқалиев, Сырым Өтегенов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.